Елімізде азық-түлік экспортына шектеу қойылуы мүмкін. Бүгін сауда және интеграция министрі биылғы құрғақшылықтың кесірінен өнім тапшылығы болса, осындай шаралар қабылданатынын жеткізді. Әрі Бақыт Сұлтанов бағасы шарықтаған картоп пен сәбіздің қашан арзандайтынын айтты. Азық-түлік тағы қымбаттап жатыр, әсіресе сәбіз. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің дерегінше ол жыл басынан бері 75%-ға шарықтаған. Картоп 75, күнбағыс майы 21, пияз 18, қант бағасы 10%-ке өсті. Сауда және интеграция министрінің айтуынша сәбіз тек күзде арзандауы мүмкін. Сәбіз тапшылығы барлық жерде байқалады. Көршілес Өзбекстанда да осындай проблема. Ресейде де сәбіз жетіспейді. Бұған егіс алқаптарының қысқаруы себеп. Барлығы сәбізді аз еккен. Яғни тапшылықтан баға өсіп отыр. Тіпті сәбіздің келісі 700, картоптікі 500 теңгеге жеткен еді. Екінші нан аталып кеткен картоптың бағасы қазір түсе бастады. Бір аптада 7%-ға арзандаған. Осыдан бір апта алды 300 еді картош. Қазір 240-250. Кішкене-кішкене арзандап отыр. Өйткені осында российский картошка да шықты жүр местіне. Десе де кейбір сарапшылар күзде баға керісінше 40%-ға дейін қымбаттауы мүмкін деген болжамдар айтып жүр. Сөздеріне сенсек, бұған биылғы құрғақшылық әсер етпек. Десе де Бақыт Сұлтанов бұған жол бермейміз деп отыр. Өйткені мына азық-түлік қауіпсіздігі ол басты міндет үкіметтің, сондықтан бұл инструмент бар. Әрине, тиісті мына ведомствоаралық комиссия жұмыс істейді. Бірінші премьер-министрдің бірінші орынбасары басқаратын. Сондықтан бұндай мәселелер келген кезде біз дер кезінде уақытылы бұндай шешімдерді қабылдаймыз. Яғни құрғақшылық қымбатшылыққа келіп жатса, әлеуметтік тауарлардың экспортына шектеу қойылуы мүмкін. Бұл бағаны тұрақтандырып, тапшылықтың алдын алады, дейді министр. Досжан Маратұлы, ұлттық арна.